Амансыздар ма, қымбатты көрермен, эфирде Жасар Лайф бағдарламасы, сіздермен мен Наида Бибуллағызы. Қымбатты көрермен, Қазақстанда жол саласында мамандар тапшы. Ресми директорге сенетін болсақ, автомобиль жолдарын салу және жөндеу жұмыстарына 3000-дай адам қажет деседі. Енді кадр жетіспеушілігін қазірден қолға алған жол активтерінің ұлттық сапа орталығы Шымкент қаласындағы білім басқармасымен 2019 жылдан бері үлкен бірлескен арнайы жобаны қолға алған болатын. Енді дәл осы аталмыш жобаны қолдау мақсатында бізде қалыс қалмай бүгін дәл аталған орталыққа келген болатынбыз. Енді бұл орталықта бізді күтіп тұрған арнайы бүгінгі хабарымыздың кейіпкері Шымкент қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінің 4-ші курс студенті Ернар Бекетовпен біз кеңінен сұхбат құратын боламыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар, ал біз кеттік. Жыл сайын елімізде заң саласына 40 мың, ал аудармашы ісіне 30 мыңдай жас маман қосылып отырады. Ал жол саласы бар болғаны 1000 маманмен толығады. Іс жүзінде қажеттілік одан бірнеше есе көп. Бұл туралы жол активтер ұлттық сапа орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорынның бас директоры Замир Сағынов Қазақстан автомобиль жолдар институты студенттерімен өткізген семинар сабақта мәлімдеді. Жол саласын бітірген жастар ең тез жұмыспен қамтылатын мамандық иесі, яғни жолшы болашақтың мамандығы деуге негіз бар. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев болашақ білікті де білімді, бәсекеге қабілетті жастардың қолында екенін айтып, оларды карантин уақытын бос өткізбей, кітап оқып, алға ұмтылуға шақырды. Айта кетейік, жазғы маусымда қаламыздағы жоғарғы оқу орындарында дәріс алып жатқан 3-4 студентті каникул кезінде автомобиль жолдар комитетіне қарасты жол активтері ұлттық сапа орталығына ақылы практикадан өтіп тұрады. Бұл бір жағынан студенттерге үлкен тәжірибе болмақ, себебі алдағы уақытта маман болып қалыптасуына көп әсерін тигізеді. Екінші жағынан істеген жұмысына қарай еңбек ақы да алады. Соның бірі бүгінгі хабарымыздың кейіпкері Ернар. Қымбатты көрермен, жол активтерінің ұлттық сапа орталығының зертханасына келдік. Олай болса, әлгінде уәде еткендей, бүгінгі кейіпкеріміз Ернар Бекетов міне менің жанымда. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Мен Бекетов Ернар. Мұхтар Әуезов атында оңтүстік Қазақстан университетінде құрылыс материалдары, бұйымдар мен конструкцияларын өндіру мамандығында 4-ші курста дәріс алып жатырмын. Ал енді Ернар, өзіңді жақсы танысып алдық. Дегенмен дәл қазір зертханаға келгенде алдын бірдеңе істеп жатқан болатынсың, е? Ал не істеп жатырмыз осы тұрғыда айтып өтсек? Бұл асфальт бетон әкелген сынама, асфальт бетон сынамасы. Біз бұның қалыңдығын өлшеп, таразыға тартып, орташа тығыздығын анықтап жатырмыз. Енді маған қызық болып тұрғаны, бұл мамандық бойынша, жаңағы бұл мамандықты таңдау бойынша екінің бірі түсе бермейтін мамандықтың бірі деп айтуға болады, е? Енді бұл саланы не үшін таңдадық? Бұл салаға деген қызығушылық қай кезден бастау алды? Осыған тоқталсам. Мен басында 9-ші класс мектеп оқып жүргенде ұшқыш болу армандаған. Бірақ 11-ші классқа келе құрылыс саласын таңдадым. Мен өз елімнің Шымкент қаласының жолдарының жалпы жол саласының басқа да осы дамуына өз азаматтық үлесімді қоссым келеді. Әр жас осы елдің тұрғыны ретінде, азаматы ретінде. Мен өз қаламның жолдарының сапасы жақсы болғанын қалаймын. Адам болғаннан кейін осы еліме, жеріме бір пайдам тисін деген мақсатта әрбір адам өзінің мамандығын жақсы сүйіп оқу керек, сол сала бойынша қызмет ету керек деп ойлаймын. Жалпы енді біздің қаламыздың көшелерінің барлығын білесін деп айтуға толық негіз бар, солай ма? Иә. Маған өзім қаламдағы ең ұнайтын көшелердің бірі Арғынбеков көшесі. Ол көше кең, әдемі машина көлік ритмі дегенде аз. Сол көшеде машинамен жүрген кезде кептеліс жоқ. Өзіме ұнайтын көшелерім бірі сол. Бұл мамандыққа қызығушылық қай кезден бастап оянды? Не үшін дәл осы саланы таңдадық? Шыны керек, мен бұл мамандыққа түскен кезімде болашақта не жұмыс істейтінін, жұмыс қалай болатынын ойланған жоқпын. Бірақ екінші курсқа өткен кезде, өз мамандығымыз бойынша пәндер қосылған кезде, менің мамандыққа деген қызығушылығым оянды.
Маған содан бастап өз мамандығым қатты ұнайды. Бұны таңдағаныма өкінбеймін. Демек, Ернар, дәл осы оқу орталыққа түсіп, дәл осы салаға барғаннан кейін барып, дәл осы мамандыққа деген махаббат бір оянды деп айтуға негіз бар, е? Солай ғой? Үшінші курсты аяқталған кезде мен жазғы практиканы осы жол активтерінің ұлттық сапа орталығында өткіздім. Маған осы жол активтер ұлттық сапа орталығындағы істеген 3 айымда жұмысында мен көптеген тәжірибе жинадым. Жол саласы туралы көптеген нәрселері білдім. Үлкен бұл мен үшін тәжірибе болды. Үйрендім қалай болатынын, маған қатты ұнады. Енді Ернар, түсінікті барлығы дерлік, дегенмен де өздерің жаңағы осы салада отырған топтағы достарың деп айтайықшы, е, қасында отырған. Олардың барлығы осы мамандықты сүйіп, таңдап келді ме? Әлде ата-ананың айтуы бойынша осы саланы таңдағандар ма? Группамда барлығы мамандықты таңдап, сүйіп түсті десем өтірік болар әрине. Мен сияқты тобында мамандық туралы онша білмей түсіп, бірақ кенен осы мамандыққа деген қызығушылығы артқан студент көп, тобында студенттер бар, достарым. Ол балалар қазір студенттер жұмыс істеп жатқандар да бар мамандықпен. Уже 5-6 бала тобындағы мамандықпен жұмыс істеп жатыр. Группамда 16 студент, 2 қыз. Біздің құрылыс мамандық саласы болғандықтан қыздар аз түседі бізге. Бірақ бұл жылы мамандықпен қыздарға да орын табылады жұмыс. Біздің білуімізше, Ернар, енді 2019-2020 жылдары дәл осы мамандық бойынша 9750 грант бөлінген болатын, е? 2021-ді есептемегенде. Бірақ дегеннен грантқа түскендердің көбісі жаңағы 50 балмен де түсіп кеткен жандар бар, е? Соның ішінде өзіңнен сұрағым келіп отыр, қанша балмен дәл осы мамандыққа келдің? Мен мектеп бітірген жылы 2017-де біздің мамандықта өзім 81 балмен түстім. Ол кезде біздің университетінде ең төмен бал 79-78 бал еді. Ал 2018-19-дан бастап біздің мамандыққа көптеген гранттар көп бөлінді. Тіпті жаңа сіз өзіңіз айтып отқандай, рас, 51 нәрсе 50 балдан бастап түсіп кетіп жатқандар бар. Ал менің кезімде ең төмені 79 еді. Ернар, енді бізді көріп отырған көзі қарақты көрерменге бағдарламада түсінікті болу үшін біз асфальтты жасап көрсетсе қалай қарайсың? Әлбетте көрсетейін. Ал біз қазір асфальтты қайта қалыптаймыз. Ол жаңағы келген асфальт сынамасын алдымен біз 130-150 градус аралығындағы кептіргіш шкафқа 1 сағат ұстаймыз да асфальтты бастапқы қалпына келтіреміз. Бастапқы қалпына келтіргеннен кейін біз оны престе қысып 71 және 101-лік көлеміндегі қалыптарға салып, престеп сығып, мынандай асфальт сынамасын аламыз престеп сығып. Ал олай болса, біз Ернарға іске сәттейміз, қымбатты көрермен, дегенмен де дәл қазір осы іс тәжірибеден өтіп жатқан Ернардың осы зертханадағы ұстазы деп айтуға болады. Құрас, Андас, Мырза осы жерде. Енді қайырлы күн дейміз сізге де. Енді дәл қазір бізді көріп отқан көрерменге асфальттың жасалу жолын сіздер бірге көрсетеді деген ойдамын. Ал кеттік. Сексен градусқа қоямыз ғой деймін. 130-150 градус аралығында. 130 градус, е? Мінекі қымбатты көрермен, дәл қазір біз 130 және 150 градусқа дейін қою қажет екенбіз. Бұл жерде қазір асфальт еріп жатыр. Ернар, солай қой, е? Бір сағат тұру керек. Ал енді менің сол жақ қапталымда бір керемет құрылғылар тұр. Дәл осы құрылғымен өзің таныстырып өтсең дейді. Бұл біздің престижді аппарат. Бұл да жаңағы асфальтты, пештен шыққан асфальтты үгіндісін салып, қалыпқа салып, оны преспен қысып, қалыптап шығарамыз жаңағы дайын асфальт үгіндісін. Сөйтіп оны суытып, белгілі бір уақыттар тұрғаннан кейін қайта қалыпталған асфальтты престе сығып, оның беріктігін тексереміз. Қымбатты көрермен, міне Ернар сіздерге кеңінен түсіндіріп өтті бұл құрылғы тұрғысында. Ал енді бізде алда тағы да бір құрылғы тұр. Қандай құрылғы? Ернардың тағы да бір білсек дейм. Ернар, айта өтейік. Бұл құрылғы асфальтты анализатор деп аталады. Бұның қызметі асфальт смесінің құрамын
құрамындағы битумды бөлек алып, жаңағында құрамында та асфальт минеральный порошоктар болады, добавкілер болады, порошоктар, су порошоктарын да бөлек шығарып алатын құрылғы. Бұл құрамындағы битумдар мына жақтағы бөлімге жиналады, ал оның ішінде химиялық химикат бар, жаңа асфальтты ерітетін, битумды ерітетін. Ол ана жер, ананың ішінде тұрады. Міне көрсетейік, саламыз осы ыдысқа асфальт үгін смесін салып, саламыз бұлай. Бұл бөлме қалай аталады? Бұл біздің инертті материалдарды сынайтын бөлмеміз. Бұл жерде тас, құм, шебін, шикізаттарды сынайтын бөлмеміз. Енді Ернар, өзіңнен біраз ақпарат білдім. Дегенмен де дәл осы жерде іс тәжірибеден өткізіп жүрген құрасағайыңнан да бір ақпарат білгім келіп отыр. Өзіңіз енді маман ретінде айтып өтіңізші, дәл қазір бұл жерде нендей дүниелер дайындалу үстінде? Инертті материалдар бөлмесі, яғни бұл жерде топырақ, құм, шебін, ГПС, соларды сынайтын бөлме. Яғни қысқаша таныстырып өтсем, біз бірінші келген материалдарды сушильный шкаф дейміз ғой, шкафта бастап салмаққа дейін кептіріп болған соң таразыда өлшеп аламыз келген материалдардың бәрін. Кез келген материал. Шикізатты өз жерден өшіп. Салмағын алып, соны електен өткіземіз. Бізде выбралка шатка деп аталады. Електен өткізіп, електің размерлеріне байланысты әртүрлі шебінге. Әртүрлі. Әр елек бұлай алынады. Қазір бізге бұл песок издравлениеде клинициске тұрған ситалар, шебіндерге де сита болады. Ал мына құрылғы туралы айтып өтсек? Бұл құрылғы бізде полочный барабан деп аталады. Яғни тастың бізде қажалуын есептейді, қазақша айтқанда, орысша айтқанда истераймыз дейді, осы осын анықтаймыз. Шебінің фракциясына байланысты бұның өзінің 12 шары болады, сол шарды салып, шебіндерді салып, белгілі оборотта, мысалы 20-40 шебіндер 1000 оборотта айналады, немесе жарт 30 мин, 5-те 20, или 10-да 20 шебіндер 15 мин, немесе 500 оборот. 11 шарда шебін түріне қалай тастары қосыла береді өзінің шарлары. Бірінші зертханада көрген аппаратқа ұқсайды екен. Асфальтты бетон ол жақта 500-ік болса, бұл пресс, мыңдық пресс. Яғни бұл жерде тастардың шебіндерді де драйбимісін тексеруге болады, немесе мынандай кубиктерді беріктігін анықтауға болады. Өте керемет. Шында да келген тәжірибеден өтетін оқушы болсын, студент болсын, барлығына қызық болады деген ойдамын. Сол себепті бізді көріп отырған жастарымыз болатын болса, міндетті түрде дәл осы мамандықты неге таңдамасқа. Дәл қазір өзім зертханаларда жүріп, өзімнің қызығып кеткендігім бар шыны керек. Неге осындай мамандықты мен таңдамаған екенмін деген менде ой кетті. Ал енді осы бағдарламадан кейін міндетті түрде мен өзімнің бауырларыма кеңес ретінде айтатын болам. Бұл мамандықты таңдасаңыздар, сіздер еш өкінбейсіздер деп білем. Өте қызықты сала, әр саланың өзіндік қызығы болады. Ал енді біз бұл зертханамен де таныстық дегенмен бізде бір сағаттың көлемінде өте шықты Құрас мырза. Ар жақта біз асфальтты 130-150 минутқа қойып кеткен болатынбыз, яғни бір сағаттың ішінде жаңағы арнайы шкафта қыздыру керек болатын. Енді уақыт жақындап қалды, олай болса келесі зертханаға біз барайық. Міне біз асфальт зертханасына да келдік, енді бізге берілген уақыты да өз мәресіне таяған шығар, е? Бір сағат болды, енді аламыз. Шында да еріп шықты. Енді бұл сместен 670-700 грамм аралығында асфальт смесін аламыз. Біздің жағдайымызда орташа 680 граммдай аламыз. Өзіндік бір иісі байқалады шында да. Мұнда біз таразға тартып аламыз, е? 680 грамм болды. Біз енді бұны алдын ала қыздырылған қалыпқа саламыз. Бұл жердегі өзінің қажетті мәндерін енгізіп, осы қалыпқа сай 71.4 және
160 кН күш беріп, 3 минут ұстап тұрамыз. Бұл арнайы мәндерді енгізіп қойдық. Бұл бәрі автоматты түрде жасайды, бұл престің өзі. Өзі қысады, өзі тоқтап, 3 минут өзі ұстап тұрады. Құрғандарыңызды 160 кН-ға жеткеннен кейін таймер басталды, өзі кері есептеуді. 380 секунд жана 3 минут өзі ұстап тұрады. Ернар, дайын болды ғой? Иә, дайын болды. Міне. Мінекей, көрерменге көрсетейікші. Қымбатты көрермен, дәл осылай асфальт жасалынады екен, міне көрдік, өте керемет, сапалы болып шықты деуге негіз бар, солай ғой? Иә. Бұны біз жоқ, бұны біз әлі тексеріп көреміз, суығаннан кейін престе сығып, қанша күшті шыдай алатынына. Ал енді бізді көріп отқан көрерменге, әсіресе жастарға соның ішінде айтарым. Мен жастарға айтатын себебім, мамандық таңдаудан қателеспеңіздер. Мамандық өте маңызды. Және құрылыс елімізде біздің мамандықтарға жаңағы жол саласын айтып өткендей мамандар тапшы, өте келіңіздер. Расында да, Ернар айтқандай, бұл мамандықтың болашағы бар. Сондықтан дәл осы мамандықты таңдауға біз қашанда кеңес береміз. Ал мен Ернарға уақытын бөліп, біздің бағдарламаға арнайы түскеніне үлкен алғыс білдірем. Тек қана сәттілік тілеймін. Биылғы бітіруші тілектерге біз мамандық таңдаудан қателеспеңіздер дейміз. Ал егер де дәл осы жол саласын таңдайтын болсаңыздар, біз әрине қуанамыз. Бүгінгі айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше.